Украина әскері Ресей жерінде Ресейдің туын жұлып алып, аяқтарының астына таптап жатыр. Героям слава! Российский триколор, падай на землю. Шекара аймағында орыстар үйлерін тастап қашып жатыр. Ал Қазақстанда Ресей жерін азат ету соғысына қатысама. Путин ядролық қару қолданбай не қарап отыр? Армысыздар, Ара Медиа арнасындағы бүгінгі тақырып Украинаның Ресей жеріне басып кіруі және оның саяси салдары жайында болмақ. Алдарыңызда Руслан Ербота арнамызға жазылып, пікір білдіріп, айтқан сөзіміз көңіліңізден шықса, сілтеме бөлісіп, еңбегімізді қолдай отырыңыз. Сонымен Украина әскері Ресейдің Курск облысына басып кіргеніне 2 апта өтті. Соңғы деректерге қарағанда осы облыстағы 83 елді мекенді жер аумағын айтсақ, 11500 шақырым жерді басып алды. Алғашқы аптада Украина мен Ресей таратқан ақпараттардың шын өтірігін ажырату қиын еді. Сәрсенбіде Украина президенті Владимир Зеленский бүгін Курскіде алға жылжу қарқынды жүрді. Стратегиялық мақсатымызға жетеміз, мемлекет қорын айтарлықтай толықтырдық деп мәлімдеме жасады. Хорошее сегодня просування в Курской области. Стратегичные мети наши досягаємо, суттєво поповнили обмінний фонд. Одан кейін Украинаның 1+1 телеарнасы Ресейдің Суджа аудан орталығынан репортаж жасап, ғимараттардан Ресей туы жұлынып жатқанын көрсетті. Біз находимся в Суджі саме в той історичний момент, коли героям слава! Коли російський триколор падає на землю. Видеосюжетке қарағанда Суджа расымен де Украина бақылауына өткен. Ондағы кей тұрғындар қашып көшіп үлгермеген. Украина жағы оларға гуманитарлық көмек көрсеткен. Осы материалдан кейін Украина басып алған Ресей жеріне Еуропа журналистерді аяқ басып күл әлемге хабар таратты. Рас, қазір соңғы уақыттары соғыс қимылына қатысты Украина мен Ресей үздіксіз таратып жатқан пропагандаға толы ақпараттың аражігін ажырату қиын. Украина Ресей жерінде соғыс ұшақтары қонатын әуежайларда дронмен шабуылдап, шетінен талқандап жатырмыз дейді. Ресей жағы оларды терістеп, әр зымыранмен дронды қағып түсіріп, Украина майдан даласындағы күн сайын алға жылжып бара жатырмыз деп мақтануда. Бірақ бір анығы ақылға сыймайтыны Украинаның Ресей жеріне басып кіруі және оны Путиннің мойындауы. Мәселен, 12 тамызда Путин өткізген жиында 28 елді мекенді Украина әскері басып алғанын ресми түрде орыстардың өздері мойындады. 905 күн бұрын Киевті 3 күнде басып аламын деп Украинаға соғыс ашқан Ресей бүгінде былайша күңкілдеп отыр. Мы не имеем возможности оказывать медицинскую помощь, потому что противник ее уничтожает. Мы не имеем возможности зачастую во многих случаях восстанавливать электроснабжение и понимаем, что приближение зимы оно кратно увеличит проблему. Бұл Ресейдің Белград облысының басшысының сөзі. Бұл облысқа Украина әскері әлі басып кірмеген. Дронмен анда-сандағаны атқылап жатыр. Бірақ соған қарамастан Белград облысында жағдай өте қиын деп бағаланып, федералдық деңгейде төтенше жағдай жарияланды. 100 мыңдаған адам үйлерін тастап көшіп жатыр. Облыс басшысы оларға төлейтін өтемақы таппай Путинге алақан жайып отыр. Пәтерлері зақымдаған жандардың кредиті кешірілсе деп және жалынып отыр. Күз келіп қыс таяғанда жағдайымыз не болады дегенді және айтты. Яғни Курск пен Белград облыстары Путин бастаған соғыстың зардабын расымен де сезінгендей. Путиннің сөзі керемет. Украина осы әрекетімен ішкі жағдайды шиеленістіргісі келеді дейді. Противник будет дальше пытаться дестабилизировать ситуацию в приграничной зоне с целью раскачать внутриполитическую ситуацию в нашей стране. Әлбетте, Путиннің дәл осы сөзімен келіспеске амал жоқ. Украина әскері Ресей жеріне қыдырып келген жоқ қой. Соғыста тірі қалғың келсе, еліңді, жеріңді, отаныңды қорғағың келсе, соғысу керек. Басқа жол жоқ. Ал бұл соғысты бастаған Путиннің өзі 2014 жылы тыныш жатқан Қырымды тартып алды. Одан кейін Украинаның Луганск пен Донецк облыстарындағы тұрғындарды арандатып Киевке қарсы қойды. Оған да қанағаттанбай 2022 жылы Киевті басып алмақ болды. Содан бері соғыс басталғалы 905 күн өтті. Осы мерзім аралығында Украинаның 5/1 территориясын басып алды. Қаншама қала мен елді мекенді қиратты. Миллиондаған тұрғынды қаңғытып жіберді. Қаншама адамды қанға бөктірді. Енді келіп Украина әскері Ресейдің ішкі жағдайын айрандамақ деп көзіліп отыр. Ал осы соғысты бастар кезде Путин кез келген жердегі орыс әлемін қорғаймын деп өз сөзімен айтқанда Украинаны нацист пен фашистерден азат етпекші болмады ма? Киевтегі нацистермен соғыспақ болған Путин бүгінде Ресейдің өз территориясындағы орыс әлемін, орыс халқын, орыс тұрғынын 2 аптадан бері қорғай алмай жаудың қолына беріп қарап отыр.
Расын айтқанда, Украина Ресейдің Курск ауданына басып кіргенде, Ресейде мұра ән, дыбыс пен видео тарайтын барлық құрылғыда күндіз-түні тоқтамай ойнап тұратын шығар деп ойлаған. Әні де, мәтіні де дәл қазіргі жағдайға кеп тұр емес пе? Путин Украина билігін талай рет фашистік билікте бағалаған, фашистің қара күші қасиетті делінген Ресей территориясына басып кіргенде, неге мынандай хабарландыру бүкіл радио мен телеарнадан қаңғылдап шықпады? Сегодня в 4 часа утра без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Бұл хабарды Молотов Сталиннің тапсырмасымен оқығанын тарихтан білеміз. Сол кезде Сталиннің өзі Совет одағының соғысқа шақыруға батылы жетпегенінде оқығанбыз. Путиннің Сталинді қатты қадірлейтін сан мәрте көрдік. Мәселен, жоғарыда атап өткен «Ставай, страна огромная» деп басталатын пропагандалық әнінің музыкасын Александр Александров жазған. Оның большевиктер ораны атты және бір шығармасына Сталин әнұран жазыртып, мәтінін өзі түзіп, гимнде жасаған. Рас, Сталин өлген соң Хрущев сол әнұранның сөзін алып тастап, әуенін қалдырған еді. Кейіннен Ресей әнұранының әні де сөзі де өзгерді, бірақ Путин билікке келе сала 2000 жылы Сталин ұнатқан әнұранның әуенін қайтадан әнұран жасады. Яғни бұрынғы большевиктер ұранын қайта тірілткен бүгінгі Ресей большевиктік ұранымен дүр сілкініп, отанын қорғауға ұзын сонар кезеке тұрып, «Ставай, страна огромная» деп шеп құрып жатқан жастарды көріп те жатқан жоқпыз. Терісінше, Курск пен Белград облыстарында ақшаға окоп қаздыратын адам таппай отыр. Яғни Путин қанша жерден орыс әлемін қорғаушы болып көрінгенмен, бұл соғыста өз орыстарының бетіне тура қарай алмайтын жағдайға жетті. Украина Ресей жеріне басып кірген екі аптаның ішінде Путин террористерді талқандаймыз, қуып шығамыз деуге ғана жарады. Ал Ресейдің пропагандаға толы телеарналары қиын жағдайға дайындалуымыз керек деп сайрай бастады. Готовится к наихудшему варианту. Готовится к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Да. Потому что пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся. Енді бірі Украинаға қалайша жерімізді беріп қойдық деудің орнына, бұл өзі жақсы болды. Украина майдан даласындағы шебін созып, өзіне ор қазып жатыр деп сасқан үректің кебін кейіп отыр. Нужно ли нам вообще сейчас говорить о том, что Украина что-то там выигрывает или приобретает? Нет. Что произошло? Украина растянула тебе еще фронт. В ситуации, когда она отстает по резервам, она отстает по технике, она отстает по наличным как бы возможностям для сопротивления, получить себе еще 100 километров фронта, ну это самоубийство. Ал халықаралық әскери сарапшылардың абайлап айтқан пікіріне қарасақ, Украина Курск ауданына әскери мақсатта басып кірмеген, өйткені бұл ауданда соғыстың барысын өзгертетін әскери стратегиялық орталықтар, әуежайлар, әскери қоймалар жоқ. Украина үшін Курск жерін басып алу саяси мақсаттағы жоспар. Яғни, біріншіден, Путиннің беделін Ресей халқының алдында түсіру. Екіншіден, халықаралық алаңда Украина әскерінің қуаты мен Ресейдің әлсіздігін көрсету. Үшіншіден, Ресейдің ішкі жағдайын ушықтыру арқылы Путинді келіссөзге мәжбүрлеу. Халықаралық әскери сарапшылар Украина Ресей жеріне басып алуды одан әрі жалғастырмай, бүгінгі басып алған жерінде қорғанып жатса, соның өзі жеңіс деп жатыр. Ал тығырыққа тірелген Путин енді не істейді? Украина майдан даласындағы әскерін Курскіге шегіндіріп көшіреме? Онда майдан даласындағы шебі әлсірейді. Мобилизация жасап әскерге адам ала ма? Ресей қоғамы бұл қадамды қолдап отырған жоқ. Бір қызығы, бұған дейін Путин Украинаға босқысы келген батыс қауымдастығын ядырлық қарумен қорқытып келген еді. Енді міне, батыстан қару алып, айтарлықтай күшейіп алған Украина Ресей территориясына басып алып, айдаспанға шығарды. Ядырлық қаруды іске қосатын қызыл нүктені Путин қазір еске салғысы да келмейді. Бұдан басқа бір амалы бар. Ол ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымын қақтығысқа араластыру. Бұл ұйымға бүгінде Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан мен Ресей мүше.
Армения жақында ғана ұйымнан шығатын мәлімдеген. Ұйым жарғысы бойынша аумақтық тұтастыққа қауіп-қатер төнгенде бұл елдер бір-біріне көмектесуі қажет. Бірақ Ресей ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымынан көмек сұраса, онда Путиннің беделі орыстардың алдында және түспек. Өйткені ендігі күніміз қазақ, қырғыз, тәжікке қарап қалған ба деген әңгіме шығады. Ұжымдық қауіпсіздік ұйымының бас хатшысы Иманғали Тасмағамбетов азаттыққа берген жауабында Ресей Курскідегі жағдайға байланысты ұйымнан әскери көмек сұраған жоқ деп мәлімдепті. Ұйымның бас хатшысы Иманғали Тасмағамбетов қол қойған ресми хатта ұжымдық қауіпсіздік ұйымы қабылданған процедураға сәйкес ұйымға мүше ел әскери көмекті қажетсінсе ұйымға ресми түрде өтініш жасауы керек. Курскідегі жағдайға байланысты Ресей тарапынан мұндай өтініш қазірге дейін түскен жоқ деп жазыпты. Бұған қоса, ұйым әскери одақта ұжым әскерін қолдану мәселесі консенсуспен шешіледі. Яғни мұндай шешімге ұйымға мүше елдердің барлығы келісу керек. Әйтпеген жағдайда шешім қабылданбайды депті. Яғни сөз жүзінде Украина Ресей жеріне басып кіргелі Қазақстан, Қырғызстан және Тәжікстан ұжымдық қауіпсіздік ұйымының жарғысына сәйкес Ресейге болысып, соғысқа араласуы сөз жүзінде мүмкін. Бірақ бұл ұйымды соғысқа тарту Путин үшін абырой бермесі түсінікті. Өйткені біріншіден жоғарыда айтқандай өз елінің алдында әлсіз екенін мойындайды. Екіншіден Орталық Азия мен Түркі әлемін Ресейге қарсы қойып алады. Оның үстіне Қазақстан сыртқы істер министрлігі әр елдің Біріккен ұлттар ұйымындағы жарғысында тіркелген территориялық тұтастығын қолдаймыз деген мәлімдеме жасады. Яғни Украина жеріне басып кірген Ресейді немесе Ресей жеріне басып кірген Украина әрекетін қолдап отырған жоқ. Қалай десек те Украина өте батыл қадам жасап Ресей жеріне басып кірді. Бұл Путиннің беделін айрандай төкті. Дегенмен Путиннің қарап жатпасы анық, есесін жібермей бір жерден зардабы зор әлек салуға әрекет жасайтыны түсінікті. 905 күнге созылған соғыс қатты ширығып, не бел, не белбеу кететін жағдайға тіреліп тұр. Бүгінгі айтарым осы. Амандықта жүздескенше.